Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге морковча салатының рецептімен бөлісемін. Бұл салат дәл дүкендерде, базарларда сатылатын корейский салаттардың дәмімен бірдей болады. Сәбізі қытырлап тұрады, бұлжырап, езіліп кетпейді. Және алдағы уақытта мен сіздерге корейский салаттың 10 түрімен бөлісемін. Ендеше каналыма қазір тіркеліп қойыңыз. Ендеше бізге керек ингредиенттер ол сәбіз. Бұл жерде барлығының өлшемін описанияға қалдырамын. Тұз, қант керек және кориандр дәмдеуші және кристаллики, паприка керек және ащы қызыл бұрыш керек. Сосын бір сарымсақ керек және қалауыңыз бойынша болгар бұрышы мен көк пияз қоссаңыз болады, сұйық май және уксус керек. Ең алдымен біз осындай теркадан, маған осы именно терка ұнайды, өйткені оның тесіктері жуандау, сәбізді қатты езіп жібермейді. Сондықтан сіз де теркаңызға жақсылап мән беріңіз. Сәбіз өте жіп-жіңішке болып шықпау керек. Енді сәбіздерімізді толығымен ұзынша етіп теркадан өткіземіз. Дәл осылай басынан аяғына дейін үзбей ұзын қылып өткізуге тырысыңыз. Міне осындай қалыңдықта шығады. Дәл осы теркадан шыққан қалыңдығы маған өте қатты ұнайды. Ендеше барлық сәбізімізді осылай теркадан өткізіп аламыз. Екінші сәбізді де дәл солай ұзын барлық бойымен ұзын етіп өткіземіз. Енді тұзды қалай салу маңызды. Салған кезде ортасына сала салмаймыз. Осылай барлық жеріне тиетіндей етіп, ақырындап сеуіп шығамыз. Саусағыңызбен алып сепсеңіз де болады. Қантты да 2,5 шай қасық қант. Тәтті болып кетеді деп ойламаңыз. Қант пен уксус араласқан кезде дәл корейский салаттардағы кисло-сладкий сондай бір әдемі дәм пайда болады. Енді уксустың крышкасын тесіп 10-15 тамшы тамызсаңыз болады, немесе осындай жарты шай қасық уксусты үстіне тоже барлық жеріне сеуіп шығамыз. Уксустың 70% болуы маңызды. Енді осыны қолымызға перчатки киіп, немесе осылай мен секілді мешочек киіп араластырамыз. Және де араластырғанда қыздар қатты қысып, езіп, суын шығарып, олай жұмсартудың қажеті жоқ. Жай ғана төменнен жоғарыға қарай сәбіздердің араларын ашқан сияқты, жай ғана осылай жеп-жеңіл араластырамыз. Сәбізіңіз қатты болып қалады деп уайымдамаңыз. Енді осының үстіне кориандр мен кристаллики. Бұл кәдімгі осындай дүкенде сататын молотый кориандр және кристаллики деген осындай приправа, тұз секілді болады. Осыны үстіне себеміз. Бұл кристаллики кориандр барлық дүкендерде бар. Енді сарымсақты, яғни чесногымызды осылай езіп, теркадан өткізіп аламыз. Және де болгар бұрышы мен пияз, ол қалауыңыз бойынша қоспасаңыз да болады. Егер қоссаңыз, осылай пиязды ұзыншалап қиғашынан кессеңіз, салатқа жарасады және де өте әдемі көрінеді. Чем домалақ кескеннен гөрі. Болгарский перецті тоже өте жіңішке етіп кесіңіз. Үстіне саламыз. Және де бізге 1 шай қасық паприка және жарты шай қасық ащы қызыл бұрыш керек, яғни острый красный перец. Екеуін шатастырып алмаңыз мөлшерін. Мен барлығын описанияда жазып қалдырамын. Енді біздің 50 мл сұйық майымызды ыдысқа құйып қыздырып аламыз. Қатты қыздырмаймыз, андай құйған кезде пышылдайды ғой, олай ғып емес, жай ғана ысытамыз, кішкене ыстық қылдырып. Және осылай приправалардың үстінен құямыз. Енді жақсылап тағы да араластырамыз. Бұл кезде де қатты қысып, қолмен араластырудың қажеті жоқ. Жай ғана төменнен жоғарыға қарай араларын ашып, біздің приправалар барлық жеріне жеткенше ақырын араластырамыз. Дәл осылай дайын болғаннан кейін де жесеңіз болады.
немесе 1-2 сағат холодильникке қойып қойсаңыз дәмі одан да керемет болады. Жасап көріңіздер, өте дәмді, дәл дүкендерде, базарларда сатылатын корейский салаттардың дәмімен дәл сондай болып шығады. Видеоға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.